Әлем чемпионы ережесі жекпе-жекте ел намысын қорғап жүрген Шавкат Рахмонов ArcelorMittal Теміртауға барып металлургтермен кездесті. UFC-де қарсылық шақ келтірмей жүрген спортшы Болаттың қайнауын, шойынның құйылуын өз көзімен көргісі келіпті. Ал комбинат өкілдері Шавкатқа арнап арнайы медаль тақты. Сондай-ақ ол Құрыш қаладағы өзге де жанкүйерлермен жүздескен. Домендік цех, мыңдаған градус. Шавкат Рахмонов алғаш рет өз қолымен шойын сынамасын ғойып отыр. Бұл да шаршалаңда қарсыласпен бет-бет кезескен дейді ол. Себебі жоғары төзім жылдам ойлау керек, әйтпесе қауіпте қатерді басым. Мұнан соң компания жұмысшылармен, жастар спорт жұлдызымен кездесіп қолтаңбалды. Шавкат шағын қаланың өзінде осынша жанкүйер бар екеніне таң тамаша болғанын жасырмайды. Всегда хотел встретиться с великим бойцом Казахстана. Анам бүгін бізге Шавкат келеді деген, оны ести салып еріп келдім. Чемпионды бет-бет көрген кезде қатты толқыдым. Себебі менде ММА-ға қатысып, ережесіз жекпе-жектен чемпион болғым келеді. Алып комбинатта істейтін мыңдаған жұмысшының арасында тәжірибелі спортшылар да бар. Компания басшылығы Шавкаттың келуі сол спортшыларға да күш қуат береріне сенімді. Шавкат, сіз спортшы ретінде әр жеңістің қаншалықты маңдай термен келетін жақсы білесіз. Біздің жұмыста да жетістік оңай келмейді. Мұнда команданың мықты болғаны маңызды. Біздің ұжым өз ісін сүйетін шеберлерден құралған. Осының нәтижесінде біз қандай кезеңді бастан өткерсек те тұрақты даму қалпында келе жатырмыз. Қарағанды өңірі Шавкат үшін бөтен емес. Ол ұзақ жыл осы жерде жұмыс істеп алғашқы дайындықтарын жүргізген болатын. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Зарина Зұлпыхар, Қарағанды облысы, хабар 24.